Ал Қостанайда Челябі облысының күндері өтіп жатыр. Ресейлік делегацияның осы өңірдің губернаторы бастап келді. Шекаралас облыстардың арасында тығыз әскерлік байланыс қалыптасқан. Биыл 9 айдың ішінде сауда-саттық 820 миллион ақш долларына жетті. Бұл өткен жылғы көрсеткішпен 17% артты. Челябі облысының жалпы тауар айналымының 1/4 Қазақстанға тиесілі. Жылдық айналым 1 миллиард 800 миллион ақш долларына тең. Соның басым бөлігі металлургия саласы. Мысалы, Рудныйда кен орны Магнитогорск металлургия комбинатына жыл сайын 12 миллион тонна темір рудасын жеткізе. Кездесу аясында білім, денсаулық, сақтау, мәдениет, туризм бағыттарында ынтымақтастықты нығайтуды көздейтін келісімдер бекітілді. Мы соседи, у нас близкая по структуре экономика. Біз көрші болғандықтан экономикамыздың құрылымы өте ұқсас. Екі елдің арасындағы барыс-келіс, қарым-қатынас жақсы. Біз қашанда барлық салада достық, әріптестік қатынаста одан әрі нығайтуға тырысамыз. Бүгінгі сапарымыздың да басты мақсаты осы.